Париж, Париж, Париж. Бұл Париж емес, бұл Қызылорда қаласы. Қызылорда қаласындағы мына дүниені білмейтін адам жоқ шығар. Бұл Қызылорда қаласындағы жасанды қолөнер шебері. Бүгінгі әңгімеміз осы Эйфелева башняның қасында тұрған Риза атты шағын маркеті сатылымға шыққалы отыр. Бұл шағын маркетіміз Көшербаев көшесінде орналасқан. Қасында садик бар, мына жағымыз Сұлтан Бейбарыс көшесі, мына жақта қызыл домдар көрініп тұр. Енді дүкеніміздің ішкі жағына кіреміз. Ішкі жағы 180 шаршы метр құрайтын дүкен. Халық саны өте көп келеді бұл жаққа, яғни оптом сатылады. Мына жаққа кіреміз. Екінші бөлмесі тоңазытқыш аймағы. Бұл жақта шамамен 20 шақты холодильник бар. Мінекей, мына жағымыз склад. Склады да үлкен екен. Оптом сатылғандықтан осындай заттары көп ішкі жағында. Мына жағына келеміз. Ана жағында әжетханасы бар. Енді мына жаққа келеміз. Және мынадан шығып кететін, сыртқа шықсаңыз, артында тағы да шамамен 3 метрдей жер бар. Ол жаққа да заттарыңызды қойсаңыз болады. Қазіргі таңда ол жақта сулар сақтаулы тұр. Салыстырмалы түрде өте жақсы баға.